Баршаларыңызға сәлем. Бүгін біз уәде етілгенде вупипай тортын жасайтын боламыз. Бұл рецептпен сіздер заказға да жасай бересіздер, жақындарыңызға да жасасаңыздар. Еш қысылмай, сондай ризашылығын алатындай өте керемет рецепттердің бірі. Енді бұл жерде бізде керек заттардың барлығын өлшеп дайындап қойдым. Қазір сіздерге толыққанды қыр сырының барлығымен айтып отырып жасайтын боламыз, сондықтан видеоның соңына дейін көріңіздер, сақтап алыңыздар, және де лүпіл басып, мені қолдап қойыңыздар. Және де жасап жатсаңыздар, болашақта мені белгілеуді ұмытпаңыздар. Енді бізге керек заттар, ең бірінші сары май керек болады. Сары майдың проценті 72-82.5 болса болады, бірақ міндет түрде құрамына қарап алатын боламыз, яғни таза сары май болу керек. Одан кейін екінші шоколад керек болады. Менде Қазақстан шоколады. 120 грамм сары май, 100 грамм шоколад. Енді осыны біз микроволновкада немесе су буында толыққанды ертіп алатын боламыз. Ең бірінші осын жасаймыз. Бұл ингредиенттің барлығы қоржына керек заттар. Және қосымша біз духовкамызды қосып қоюымыз керек. 170-180 градуста дайындап, қыздырып, алдын ала дайындап тұрамыз. Кеттік. Шоколад пен сары майымыз ерігенге дейін басқа ингредиенттерді айтайын. Ол қант керек болады 200 грамм, және де бізге ұн қажет болады 230 грамм. Мына жерде разрыхитель бар, бір шай қасық, яғни 7-8 грамм болады. Мұнда 30 грамм какао бар, және де 6 жұмыртқа керек болады. Қазір біз 6 жұмыртқаны жарып аламыз. Жұмыртқа міндетті түрде отборная, яғни S0 категориясында болу керек, немесе элит деген ең жоғарғы высший категория болу керек. Егер де элит болатын болса 5 жұмыртқа қолданыңыздар, отборная болатын болса 6 жұмыртқа қолданамыз. Одан төмен S1, S2 дегендеріміз уже кішкентай болып қалады. Сухой ингредиенттер дейді ғой. Онымызды, какаомызды, және де разрыхительімізді қосуымыз қажет болады. Қазір өткені біз миксерлеп жатқанда бұл бізге керек үже. Осылардың барлығын араластырып қоямыз. Міндет түрде ондарыңызды елегіштен өткізіп алыңыздар. Осы жұмыртқаның үстіне қантымызды салып, қазір ең жоғарғы скорсты миксерлейтін боламыз. Яғни бізде әппақ болып шығу қажет. Міне осындай болса жеткілікті. Осының үстіне біз бағанаға ерітілген шоколад пен сары майды құятын боламыз. Шоколадный капля дегендер болмайды қыздар, міндетті түрде шоколадтың өзін қолданасыздар. Қазақстан болсын, не калибалк болсын, неше түрлі темный шоколадты қолданымыз. Міне бізде осындай әдемі масса шығады. Осының үстіне бағанағы құрғақ заттарды салатын боламыз. Бізде бұл жерде ескеретін зат. Бүкіл онды бірақ салып тастаймыз. Өйткені біз қор жасаймыз, біз егер бисквит жасайтын болсақ, аз-аздан салып отырып жұмыс жасайтын едік. Енді осында миксермен ары-бері араластырамыз. Енді бізге миксер қажетті жоқ. Осына лопаткамен бір араластырып жібереміз. Міне бізде осындай масса шығады. Исі енді бүкіл бөлмені алып жатыр шынымды айтайын. Қыздар, біз тестаны 4 бірдей бөлікке бөліп аламыз. Өйткені қазір біз 4 корж жасайтын боламыз. Тест коржларды пісірудің бір оңай тәсілін көрсетемін сіздерге. Ол үшін бізге мынандай не керек? Формочканың асты керек. Сіздерге суретін қойып қоям бұның. Енді осының ішін біз майлайтын боламыз. Біздің мына формочкамыздың диаметрі 24 диаметр. Бұл сапасы жақсы болу керек. Өйткені арзан түрлері бар ғой, олардан жабысып қалады теста. Сол себептен сапасы жақсысы бар болса, осылай жұмыс жасағандарыңыз өте ыңғайлы. Және де
шет-шетінің барлығы әдемі болып піседі корждың. Осының ішін маймен немесе маргаринмен майлаймыз. Мен ішін майлау деген сияқты заттарға щедрое лето сияқты маргаринді қолданамын. Щедрое лето маргариндердің ішіндегі құрамы нормальнысы. Міне, осылай жақсылап тұрып майлап шығамыз. Осыған біз бір тестаның бір бөлігін саламыз. Енді толыққанды жайып шығамыз. Жан-жағының бәрлігіна жеткізіп тұрып жайымыз қажет міндет түрде. Бұл әдіс негізе ең оңай әдіс. Бұдан басқа екінші әдіс ол пергамент бумагасы арқылы өзіңізге керек диаметрді өлшеп сызып алып, сол арқылы жұмыс жасауға да болады. Я қыздар толыққанды тегістеп шықтым. Енді осыны духовкаға салып пісіріп аламын. Шамамен бір 5-7 минутта пісіп қалады жоқ. 170-180 градуста пісіреміз. Міне бізде пісті қыздар. Қазір зубочисткамен тексереміз. Толыққанды піскен. Енді осыны ажыратып аламыз, е? Осын бізге ұстап алу керек. Енді ақырын ғана пышақтың ұшымен шет-шетіне осылай жүргізіп шығамыз. Енді осы сеткінің үстіне қоямыз. Міне, бізде жүр. Көріп тұрсыздар, е? Толыққанды түсті. Ешқандай да жабысқан жоқ, міне. Ең оңай және де шет-шетінің бәрі өте әдемі көрінеді. Қазір біз жинаған кезімізде. Дәл осылай қыздар барлығын пісіріп аламыз енді. Міне бізде барлық корж пісіп бітті. Енді бізде осы төртеуін барлығын толыққанды суытамыз. Суытып болғаннан кейін барып қана кремге кірісеміз. Менде уже мынау суып қойды. Мен бір коржды алып қалдым. Енді осыдан 1 сантиметр ғана кесіп шығатын боламын. Бір коржды ғана. Менде қазір осындай тарелка бар, как раз осыған келеді. Бұл не себепті дейтін болсаңыздар, бұйыртса қазір коржын жинаған кезінде, тортты жинаған кезінде көрсетемін. Біз коржды пісіріп, суытып қойдыға, ол толыққанды суығаннан кейін біз уже кремне кірсеміз. Мына жерде бізде 700 грамм творожный сыр және де 220 грамм сахарная пудра бар. Осы екеуін қазір біз миксерлеп аламыз. Өйткені қазір творожный сырымыз бізде бір келкі болып алғанша, тегістелгенше, яғни миксерлеп алмасақ, бұған біз қазір сливке құйған кезінде ұртық-ұртық болып қалады. Яғни толыққанды миксерленіп үлгермей қалады творожный. Сондықтан қазір екеуін біз миксерлеп аламыз. Қараңыздар, тегістелді, е, барлығы. Енді осының үстіне 300 грамм сливке құямыз. Мен қазір 33%-дық мила деген сливкеді қолданамын. Енді бізде осы толыққанды өзінің формасын ұстайтын кремге айналғанға дейін миксерлейтін боламыз. Крем дайын болған кезінде бірден байқауға болады. Қараңыздар. Полностью өзін ұстап тұрады. Плотный болады. Және де миксерлеген кезінде узорлары толыққанды көрініп қалатын болады. Қараңыздар, біз енді жинауға кірсеміз, астына подложка қоямыз. Мен қазір мынандай жұқа не қойып жатырмын, көз жевасымен. Негізі қалың подложка қою керек, міндетті түрде. Енді мынаны төңкеріп қоямыз. Тағы да айтатын зат, мен мешокқа салып алдым ғой, бізде негізі насаткімен жұмыс жасап жатады, е? Қазір бірақ сіздерге насаткісіз жұмыс жасауды көрсететін боламын. Ол үшін бізде мынандай сызығы болады, мешоктың сызығы болады. Вот сол сызығынан кетіп, өз мешоктың тұрған бойы бар ғой. Сол жерден үстіп аламыз да, шамамен осыншалықты қылып, тегіс қылып қиямыз.
и бір кішкене былай шығарып сайымыз. Қараңыздар, біз мына жеркеден шамамен бастаймыз да, ақырындап міне, мына қоямыз, шарикті шығарамыз. Міне, шарикті шығарамыз, жібереміз. Қоямыз, шарикті шығарамыз, жібереміз. Міне. Қоямыз, шарик шығады. Қайтамыз, е? Міне. Бітіп шығардық, қайттық. Ой, қазір. Шығарамыз, қайтамыз. Не, кішкене қоржыдан сәл шығып тұрса, әдемі көрінеді шариктер. Міне, осыны біз алдына келтіріп аламыз да, осылай арғарта істей береміз. Бастысы мешоктарыңыздың басы тегіс неғылған, қиылған болса, шариктер тегіс болып жайылады. Енді мынаны бітіп жағып шығамыз. Енді осындай спатуланы көмеймен сәл тегістеп шығамыз, е? Бізде ортасында крем аз болмау керек. Егер аз болатын болса, ортасы былай шұңғыл болып ішіне кіріп қалатын болады. Сол үшін тегістеп, теп-тегіс қылып жағып шығу керек. Нен қараймыз, чтоб корж астындағы коржбен бірдей болып тұру керек, е? Сәл бүйтіп басын қырамыз, шариктер сыртқа шығып тұрса әдемі көрінеді. Бірақ қатты шығарып керек емес. Сәл ғана шығып тұрса болды. Бізде қалды ғой мына крем, я, біз бұны пока мына коржды жапқанға дейін холодильникке салып қоямыз. Чтоб еріп кетпеу үшін, жылы жерде. Потом бұл полибон біздің қолымызбен ұсталғандықтан мына өзі жұмсақ кремді. Сондықтан мүмкіндігінше бұны ортасына қолданып тастаймыз. Аңыздар, біз екінші мешокты кескен кезінде бірінші кескенімізбен өлшеп барып кесуіміз керек. Өйткені қаз біздің екі түрлі кесілген болса, шариктеріміз екі түрлі болып қалады. Міне, екеуін бірдей қылып кесіп алдық, міне. Енді ары қарата жұмыс істейміз. Мен қазір аяқ астынан шешім қабылдап отырмын. Төрт қатар қып жасамаймын. Мен үш қатар қып жасаймын қазір. Бірақ негізі сіздер осы рецептпен төрт қатар жасайсыздар. Міне, енді бағана білесіздер ма, бір коржды шетін бір сантиметрде қылып, кішірейтіп, кесіп алған болатымыз, е? Мына коржбен салыстырған кезінде екеуінде айырмашылық бар кішкене. Енді біз осы ең үстіне осы коржды қоятын боламыз. Өйткені қазір біз мына үстіне пропитка қоямыз, ой, шоколадный глазурь жасаймыз ғой. Сол кезінде сәл бетіндегісі кішілеу болса, глазур әдемі құйылады. Сол себептен біз кішірегін аламыз. Негізі төрт қатар болса вообще классно болады. Бізде уже вупипай торты дайын, е. Енді осыны мен холодильникке кем дегенде 8 сағатқа қойып қоямын. Сол кезінде мынау коржға біздің неміз креміміз пропитация етіледі де, толыққанды күшті болып шығады. Сол себептен жасайтын болсаңыздар, кешке жасап, түнге қалдырсаңыздар, ертесі жейтін болсаңыздар, прям күшті болады. Жасай салып жейтін болсаңыздар, оның дәмі уже вообще басқа болады. Енді тағы бір айтып кететін, үстіне біз шоколадный глазурь жасаймыз да, оны негізі мен әбден уже дайын болып 8 сағат тұрғаннан кейін барып қана
жасаймын да глазурьді. Бірақ қазір сіздерге көрсету барысында мен уже қазір жарты сағаттай холодильникке қойып қойып, одан кейін үстіне глазурь қоямын. Глазурь қойған кезінде біздің тортымыз салқын болуы қажет. Және де тағы айтатыным, егер де бетіне сіздер оформление жасайтын болсаңыздар, немесе тағы да бағанындай мастика бірдеңе қоятын болсаңыздар, желательно глазурьларыңыз қатпай тұрған кезінде істеп алғандарыңыз дұрыс болады. Шоколадный потек жасаймыз, оған мен 20 грамм сұйық май қолданым. Және де 100 грамм қазақстан шоколадын қолданамын. Сіздер бұның мөлшерін өзгертулеріңізге де болады. Негізі мен көз мөлшерімен жасай берем. Микроволновкада толыққанды ерітіп аламыз. Міне холодильникке жарты сағатқа қойып алдым. Енді глазурьді дайындап қойдым. Бағана уже суып тұр. Енді осыны толыққанды құямыз осының үстіне. Тура ортасына бәрін тазалап қойғанымыз дұрыс болады. Енді ақырындап жаямыз осыны. Тезірек жұмыс жасау керек негізі, өйткені қатып қалуы мүмкін. Енді бүйтіп ағызамыз. Бізде уже толық қанды ақты. Қараңыздар, біз бағана байқасаңыздар, біріншісін ең үстіндегісін кішірек қылып істедік қой. Сол кішірек қылып істегеннің арқасында міне шариктеріміздің бетіне осындай әдемі болып узор түсетті шоколадтан. А если біздікі бір келкі болған кезінде біздікі мына шариктің үстіне глазур құйылмайтын еді. Сол себептен жоғарғы жағындағысын кішкене кішірек қылып жіберсеңіздер әдемі болады. Енді мына жерлеріне ақты ғой, бұл ештеңе қылмайды. Қазір біз мынаны ыдысына салған кезінде бізде бұл алынып кетеді барлығы. Енді осыны қатырамыз толыққанды. Міне біздің вупипай уже дайын. Қараңыздар, қандай күшті болып шыққан. Идеальный потек қой, қараңыздар. Міне шариктердің өзі сондай күшті, идеальный. Қараңыздар, вот красота.